Кеш жарық хабар арнасында жаңалықтар. Студияда сурдо аудармашы Жанбота Сәрсенбаева және мен Асиля Акбарова қазір көретіндеріміз. Қабылданған заң қайта талқылануда. Депутаттар жол қозғалысы туралы заңдағы автоорындыққа қатысты жаңа ереженің орындалуын бір жылға шегеруді ұсынды. Бүгінде ел бойынша 4,5 миллион автомобиль тіркелген. Әрбір төртінші көлік иесінің бір баласы бар деп есептесек, сатылымда қазір кемінде 1 миллион автоорындық болу керек. Бұған нарық дайын емес. Жүкті әйелдің өліміне кім кінәлі? Ақтауда қалалық перзентхана басшыларына қатысты сот отырысы басталды. Бір топ дәрігер жүкті әйелдің өлімі үшін сот алдында жауап беруде. Независимые эксперты, собственно, медициналық жана судебный эксперттердің дәлелдеуі бойынша олардың жіберілген қателіктері болып отыр. Басқа бәле Шарждан. Шарли Эбдо тағы да тіленіп отырған сыңайлы. Басылымның редакциясына жасалған шабуылдан кейін журналдың алғашқы нөмірі жарық көрді. Бірінші бетінде тағы Мұхаммед пайғамбарды келемеждеген сурет басылды. Депутаттар жол қозғалысы туралы заңдағы автоорындыққа қатысты жаңа ереженің орындалуын бір жылға шегеруді ұсынып отыр. Бүгін мәжілістің пленарлық отырысында мұндай бастаманы Ақжол партиясы фракциясының мүшесі Меруерт Қазбекова көтерді. Депутат заңдағы 12 жасқа дейінгі балаларды қауіпсіздік белдігіне таңу туралы норманы жеңілдету керек. Яғни бұл талап 12 емес, 6 жасқа дейінгі балаларға қойылуға жет, дейді ол. Премьер-министрдің атына жолдаған сауалында депутат жаңа ереженің қолданысқа енуін 12 айға кідіртіп, оны қайта қарауды ұсынды. Сегодня минимум нужно 1 миллион кресел. Бүгінде ел бойынша 4,5 миллион автомобиль тіркелген. Әрбір төртінші көлік иесінің бір баласы бар деп есептесек, сатылымда қазір кемінде 1 миллион автоорындық болу керек. Бұған нарық дайын емес. Осы мәселелерді ескере отырып, жаңа ережені жеңілдету керек деп санаймыз. Әлемнің озық елдерінде мұндай ереже талап емес, ұсыныс ретінде қолданылады. Мәселен, Бельгия мен Данияда автоорындықтар 3, ал Жапонияда 6 жасқа дейінгі балаларға міндеттелген. Финляндияда болса 3-12 жасқа дейінгі балаларға мұндай құрылғылар пайдалану ұсынылады, бірақ талап емес. Айта кетейік, бұл мәжілістің биылғы бірінші пленарлық отырысы. Депутаттар күн тәртібінде 9 мәселені қарап, 3 заң жобасын екінші оқылымда мақұлдады. Олардың арасында балалардың денсаулығы мен дамуына зардабын тигізетін ақпараттардан қорғау туралы құжат бар. Бұл тұтастай мемлекеттік тілде әзірленген алғашқы заң жобасы екенін айтып өткеніміз жөн. Оның мақсаты балаларды тәрбиесіне және психикасына кері әсер тигізетін ақпараттардан қорғау. Біз енді ойлана келе жаңағы балаларды жас санаттарына бөлдік. Мәселен, 6 жастағы бала 6 жастан асқан, 12 жастағы 14-16 солай кете береді. Сол балаларға қандай ақпарат беру керек? Қандай ақпаратты оларға бермеу керек? Мысалы, 6 жастағы бала кешкі 9-ға дейін телеэкранда қарап отырады дейтін болса, сол 9-ға дейін жаңағы мен айтып отқан үрей туғызатын қатыгездік тағы басқа ақпарат берілмеу керек. Ал енді сол фильмнің өзінің мағынасын ақпаратты таратушының өзі сараптама жасап айқындауға тиіс. Депутаттар жаңа ережелерді талқылап отырған кезде елімізде автоорындық қолданбаған жүргізушілерге айыппұл салу басталды. Астанада мұндай 20 жүргізуші жауапқа тартылды. Оқушылардың қысқы демалысы кезінде тәртіп сақшылары көбіне ескертулер жасап, жол жүру ережелеріне енгізілген өзгертулер жайлы хабардар еткен. Ал осы дүйсенбіден бастап бұл санкциялар қолданыла бастады. Ішкі істер департаменті қызметкерлерінің айтуынша, енді ескерту жасалмайды. Жаңа заңға сәйкес 12 жасқа дейінгі балаларды автоорындық немесе арнайы белдіксіз тасымалдауға тыйым салынған. Егер баланың салмағы 36 келі, ал бойы 135 сантиметр жоғары болса, онда арнайы балалар орындығын қолдану міндетті емес. Дегенмен барлық жолаушылар қауіпсіздік белбеуін тағуы тиіс. Сонымен қатар жүргізушілер сыртқы жарық шамдарын жағып жүруге міндетті. Екі күн ішінде қалада жарығын жақпай жүргені үшін 724 жүргізушіге айыппұл салынды. Полицейлердің айтуынша, айыппұл 7 тәулік ішінде төленетін болса, оның көлемі 2 есе қысқармақ. Полицейлер бүгін автоорындықтардың қалай орнатылуы тиіс екенін де түсіндірді. Баланы ұстау жабдықтарының да функцияларын айтып берді. 36 салмақтан аса, және 12-ден 135 сантиметрден жоғары балаларға енді автокреслоға отыра алмайды. Бізде онда осындай қондырғылар автофест дейді. Осы жаңа қондырғыны қауіпсіздік белгіге орнатылған. Міне, мысалы, міне, көрдіңіз ғой, баланы тақап отырғыздық. Мынау белбеу иығының қасынан өтіп баратын. А егер мынандай фест болмаса, енді ол мойнына кетіп қалуы мүмкін, көрдіңіз ғой, иә.
Шымкентте соңғы кезде жеке азаматтардың көліктен ұрлаумен айналысып келген күдіктілер ұсталды. Олардың қалада 4 автокөлікті қолдеткені дәлелденді. Жаңа жыл қарсаңында Азап Адам шағын ауданындағы қымбат Lexus маркалы көлікті мешіттің жанында тұрған жерінен кілтпен ашып айдап кеткен. Көлік ұрлауға әккіленген күдік азаматтардың барлығы жас жігіттер. Олар алдымен ауладағы көліктерді сыртынан бақылап, дабылдық дыбыстағышы бар жоғын анықтаған. Сосын есігін сәйкес келетін кілтпен ашып, машинаны өзге жерге жүргізіп әкетіп отырған. Ары қарай сатып, ақшасын жеке пайдаларына жаратпақшы болыпты. Ұрлар бір арыздың нәтижесінде қолға түскен. 90 айының соңында Шымкенттің тұрғына ішкі істер бөліміне көлігі жоғалғанын хабарлайды. Машинасында Байкал маркалы қызметтік тапаншасы, егіз оғы мен бағалы заттар болған. Криминалды полиция қызметкерлері жедел іздестіру шараларын ұйымдастырды. Ал жапа шеккен қорықтың орманшысы екен. Ол қаруына салғырт қараған үшін жұмыстан босады. Осы тапаншаны табу және тәркілеу бойынша бірқатар іздестіру шаралары жүргізілді. Соның нәтижесінде 93 жылы туылған Шымкент қаласының тұрғыны ұсталып, содан Байкал тапаншасы тәркіленіп алынды. Қазіргі таңда 3 азамат абақтыда қамалып отыр. Олар бойынша тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Ақтауда қалалық перзентхана басшыларына қатысты сот отырысы басталды. Бір топ дәрігер жүкті әйелдің өлімі үшін жауап беріп жатыр. Өткен жылдың жазында толғағы жетіп перзентханаға түскен Қалима Бесенованың жатырынан кенеттен қан кетіп қайтыс болған еді. Марқұмның туыстары бұған өз істеріне салғырттық танытып, босанушы әйелге немқұрайлы қараған ақ халаттыларды айыптап отыр. Сол күні болған перзентхана директорының міндетін атқарушы, босану бөлімінің меңгерушісі және анестезиолог, реаниматолог мамандары анамен қоса жатырдағы ер баланы да аман алып қала алмады. Бұл 37 жастағы келіншектің екінші жүктілігі болатын. Марқұмның артында 14 жастағы қызы қалды. Қалима Бесенова қаладағы мектептердің бірінде бастауыш сынып мұғалімі еді. Ақтау қалалық сотына 3 дәрігерге қатысты қылмыстық іс келіп түсті. Олар қылмыстық кодексінің 114-ші бабының 4-ші бөлігімен айыпталуда. Бүгін сот басты сот талқылауы басталды. Басты сот талқылауында мемлекеттік айыптаушылар тағылған айып бойынша қорытындысын оқып, бүгінгі күні 4 куәгер және 1 жәбірленуші сұралды. Мен өзімнің апамның Бесенова Қалима Ерғали қызының 25-ші июльде қайтыс болған 2014 жылы, соған дәрігерлерді кінәлап отырмыз. Себебі жеке независимый эксперты, сосын медициналық жана судебный эксперттердің дәлелдеуі бойынша олардың жіберілген қателіктері болып отыр. Қостанайда жемқор қос шенеуіні қызметінен қуылды. Лауазымды тұлғалардың салғырттығынан көпқабатты үйдің тұрғындары 8 ай бойы табиғи газсыз отырған. Мемлекеттік бағдарламамен салынған 126 пәтерлі үйде құбырлары тартылып, бәрі дайын тұрса да бірнеше ай бойы көгілдір отын берілмей отырған тілшілеріміз кезінде мәселе қылып көтерген еді. Пәтерге кіргенімен газды пайдалана алмаған тұрғындар ақыры прокуратураға шағым түсіріпті. Құзырлы орган тексере келе облыстық сәулет қала құрылысын бақылау департаменті басшысының міндетін атқарушы мен қала әкімі орынбасарының актіге заңсыз қол қойғанын анықтады. Шенеуніктердің бірі үйді қабылдаған мемлекеттік комиссияның төрағасы, екіншісі орынбасар болған. Қостанай облысы бойынша мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің жанындағы тәртіптік кеңестің шешімімен Ерденовті және Полешкіні атқарып отырған лауазымдарынан сыбайлас жемқорлыққа құқық бұзушылық жасағандар үшін босату жөніндегі шешім қабылданды. Қала әкімінің орынбасары Полешканың емделуде болғандығына байланысты, ол қатысты тәртіптік жауапкершілік туралы мәселе оның жұмысқа шыққандығынан кейін қаралатын болады. Жаһан жаңалықтары. Францияда оқырмандар атышулы сатиралық журнал Шарли Эбдоның жаңа нөмірі сатылымға түскен бетте талап әкетті. Аталған басылымның редакциясына жасалған шабуылдан кейінгі алғашқы саны да Мұхаммед пайғамбарды келемеж деген суретпен шықты. Жаңа санның таралымы бірден 50 есеге артқан. Бірнеше тілде шыққан журнал 3 миллион данамен таратылды. Бұдан басқа басылымның электронды нұсқасы да іске қосылды. Журналды сатудан түскен қаржының басым бөлігі лаңкестік құрбаны болған адамдардың отбасылары мен апталық басылымды қолдауға жұмсалады. Әдетте біз Париждегі бір газет дүңгіршегіне Шарли Эбдоның 800 данасын тарататынбыз, ал бұл жолы мүлде өзгеше. Біз 6000 дананы таратуымыз керек. Бұл Франциядағы ең ірі басылымдардың көрсеткіші.
Естеріңізге сала кетейік, осыдан тура бір апта бұрын Шарли Эбдо редакциясына шабуыл жасалып, 12 адам қаза тапты. Лаңкестік әрекетті ағайынды куашылер іске асырған. 9 қаңтарда жүргізілген арнайы операция кезінде полицейлер олардың көзін жойды. Польшада Еуропаның ең ірі көмір компаниясына тиесілі шахталардың мыңдаған кеншісі наразылық шараларын өткізіп жатыр. Бұл ереуілдер осы айдың басында басталған болатын. Жұмысшылар үкіметтің төрт кен орнын жауып, қалған 9 шахтаны басқа көмір экспорттаушы мемлекеттік компанияның еншісіне беру туралы жоспарына наразы. Қысқартумен жұмыссыздыққа қарсы бас көтерген кеншілер қарсылықтарын жердің үстінде де астында да білдіруде. Поляк кеншілердің ереуілі туралы Ернат Қашқынов баяндайды. Польша кеншілері осы елдің оңтүстігіндегі 8 шахтада жаппай ереуілдер өткізіп жатыр. Олар үкіметтің бірқатар кен орнын жабу туралы жоспарына қарсы. Мыңдаған кенші үкіметтің осы елдегі ең ірі көмір компанияларының бірін қайта құрылымдау туралы жоспарына қарсы ереуілдетіп жатқанына бір жетіден асып барады. Биліктің шешімі бойынша 4 кен орны бір жола жабылу керек. Ал бұл бірнеше мыңдаған кенші нәпақасыз қалады деген сөз. Менің осында 3 балам бар. Ұлым наразылық ретінде күні бойы жер астында отыр. Ол әбден кір болды. Менің ұлым да басқа балалар сияқты әрекет етуде. Себебі кенегер ойсы қалың бұқараны қамтиды. Бұлар біздің балаларымыз, біздің күйелеріміз. Мен шахтада 37 жыл жұмыс істедім. Енді зейнеткерлікке шыққан кезімде осынша ұзақ уақыттан кейін мен қазір жер астында отырған балаларымның тағдыры үшін алаңдап қорқуым керек. Бүгінгі көмір өндірісіндегі жағдай өте аянышты. Тонналаған көмір сатылмай, тауда үйілген қалдық айналуда. Қаншама адамның тағдыры осы кен орындарымен тығыз байланысты. Ал біреулер өндіріс көлемін азайту керек деп жатыр. Бұл өте қиын мәселе. Польша премьер-министр Ева Копач 12 қаңтарда кеншілермен келіссөздер жүргізу үшін Катавице қаласына арнайы барған болатын. Екі жақты әңгіме 12 сағатқа созылып, түннің бір уағында аяқталса да, ешқандай оң нәтиже бермеді. Копачтың өзі кездесуде айтылған ұсыныстар сол беті үстелдің үстінде ғана қалды деп мәлімдеді. Ол болашағы жоқ өндіріске бұдан былай қаржы салынбайтынын шегелеп айтқан. Мұндай шара ауадай қажет болды. Дәл қазір компания өте ауыр қаржылық ахуалды басынан кешіруде. Бұл қиындықтардың жалғасып келе жатқанына міне 11-ші айға кетті. Шығын көлемі 350 миллион еуроға жетіп қалды. Осы жағдайда қайта құрылымдау жоспарынан басқа амал жоқ. Мұны тез арада іске асыру қажет. Әйтпесе компания бұдан да өте қиын жағдайға тап болып, тіпті бір жола құрдымға кетуі әбден мүмкін. Үкімет қысқаратын адамдар саны 3000-нан аспайды деп жұбатуда. Биліктің сендіруінше, егер қайта құрылымдау жоспары жүзеге аспай қалса, онда 49 мың кенші жұмыссыз қалу қаупі бар. Ал кеншілер министрлер кабинетінің бұл уәжімен түбегейлі келіспей отыр. Жұмысшылар қайта құрылымдау шаралары бүкіл аймақтағы жағдайды тығырыққа тіреп, кен орындары орналасқан өңірлерде жаппай жұмыссыздық пен әртүрлі әлеуметтік проблемалар жайлауы мүмкін дейді. Силезия аймағындағы кеншілерді қолдау үшін наразылық шараларына елдегі басқа барлық әріптестерде қосылуды жоспарлап отыр. Ернат Қашқынов, Әсем Ахмет. Қазақстандық кәсіпкерлер болса, әлемдік дағдарыс жағдайында бәсекеге қабілеттілікті арттыру мәселесін талқылады. Өткен жылы Қазақстанның ұлттық кәсіпкерлер палатасына 24 мың өтініш түскен. Олардың 10 мыңы мемлекеттік органдардан келген. Бұл туралы бүгін журналистермен кездескен ұлттық палатаның басқарма төрағасы Абылай Мырзахметов мәлімдеді. Кәсіпкерлерден келетін шағымдар да жетерлік. Олардың көбі жер қатынастары мен сәулет саласының жұмысына байланысты. Бұдан бөлек мемлекеттік сатып алуларға қатысты да арыз азаймауда. Кәсіпкерлер мүддесін қорғап отырған ұлттық палата 27 қаңтарда Астанада бизнес өкілдерін басын қосатын құрылтай өткізіп, осы және өзге де проблемаларды талқыламақ. Бүгінде міндетті жарна көлемі де көпшіліктің көңілінен шықпайтын сыңайлы. Біз кәсіпкерлерге оның қиын болып отқанын түсініп отырдық. Бізге көктемнен бастап шағымдар, арыздар немесе ұсыныстар келіп түсе бастады. Сөйтіп үкіметпен жұмыс жасап, қазір жыл басынан бастап біз заңды өзгерттік. Енді заң бойынша бұл жаңағы төлейтін айналымның мөлшері, кім төлеу керек, кімді босатуға болады, бұның бәрі съездің құзырына өтті. Оралда ерікті жастар жасақтары Ұлы Отан соғысының ардагерлері мен қамқорлыққа зәру егде жандарға көмек қолын созды. Олар жеке тұрғын үйлерде тұратын майдангерлердің үй жайы мен аула қорасын тазартып, азық түлігін жеткізіп беруге көмектеседі. Айта кету керек, соңғы күндері қала аумағына түскен қардың көлемі әдеттегі нормадан әлденеше есеге көп. Осыған орай жастар жеке секторда тұратын қариялардың ауласындағы қарды аршуды да ұмыт қалдырған жоқ. Жас Отан жастар қанатының ардагерлерді ардақтайық атты бастамасының аясында еріктілер Ұлы Отан соғысының ардагері бүгінде жалғыз өз тұрып жатқан Александр Кайзиннің үйіне келіп, ауладағы қарды тазалауға жәрдемдесті.
Бұндай жұмыстар бізде тоқтамайды, қысы жазы жүреді, әртүрлі жаз кезінде де әрбір ардагерлерге белгілі бір еріктілер тағайындалған, олар мереке кезінде құттықтап, қал жағдайларын біліп, көмектесіп отырады, азық-түлік әкеліп беруге, дәрі-дәрмектерін, үйін тазалауға, барлығына біздің еріктілер тартылған. Ардагерлер біздің жанымызда. Қызылордада осындай атаумен Қазақстан халқы ассамблеясының жылына орай акция ұйымдастырылды. Шараға интернационалист жауынгерлер ұйытқы болды. Тәжік-ауған шекарасындағы жауынгерлік қимылдарға, Чернобыль апатының залалын жою шараларына, локальды соғыстар мен әскери қақтығыстарға қатысқан ардагерлер ұрыс даласында шейіт кеткен жауынгерлерді еске алды. Даңқ мемориалына гүл шоқтарын қойып тағзым жасады. 80-ші жылдары бауырлас елдерде жүздеген сырбойылық әскери борышын өтеген. Ондаған сарбаз интернационалистік парызын абыроймен атқарып, ерлікпен қаза тапты. Годы Великой Отечественной войны. Ұлы Отан соғысы жылдарында аталарымыз бен әкелеріміз бір окопта соғысты. Қазақ, орыс, өзбек, тәжік, қырғыз және корей ұлтының өкілдері ортақ жау неміс басқыншыларына қарсы күресті. Бізде тәжік-ауған шекарасындағы жауынгерлік ұрыстарға қатысушылар келешек ұрпақты бірлік, татулық және тұрақтылыққа үндейміз. Әзірге осы. Еске сала кетейін, жаңалықтарымызды хабар арнасының сайтынан да таба аласыздар. Эфирде сағат 20:00-де қайта жүздесейік.